أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті бауырлар, бүгін сіздермен сөз қозғайтын тақырыбымыз жалпы тірі жанға мейірімді жақсылығыңды арнау тақырып болмақ. Бізде халықта айтады, жақсылыққа жақсылық әр адамның ісі, жамандыққа жақсылық ер адамның ісі деп, кез келген жағдайда пенденің өзінен тек қана жақсылықты шығару керектігін меңзейді. Жалпы дін дегеніміз ол адам баласын үш жақты қарым-қатынасын реттейді екен. Яғни, біріншісі, сіз бенен біздің Раббымызбен құлшылығымызды, Раббымызға деген мәмілемізді дұрыстап, Раббымызды қалай тану керектігін үйретеді. Екіншісі, жанымызға қоршаған адамдармен, тірі жандармен қалай мәміле қылу керек. Қай кезде ақысына кіріп қоямыз, қай кезде біз онымен дұрыс араласып, қай кезде онымен Алланың алдына тұрған кезде жаға жыртысып тұрмайтынымызды бізге дініміз үйретеді екен. Үшіншісі, адамнан басқа жалпы жаратылыспен қалай мәміле қылу керек, қалай пайдалану керек деген секілді нәрсенің барлығын осы біздің асыл дініміз ислам діні үйретеді екен. Енді бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз осы екіншісі, жанымызға қоршаған адамдарымызбен, қаншама бауырларымызбенен жасайтын мәмілеміз, яғни оларға қылатын жақсылықтарымыз жайында. Құран кәрімде бірнеше жерде аят келтіреді. Иннал ладина аману ва амилус салихати. Садақаллаһул азим. Шындығында иман келтіріп, жақсы іс қылғандар деп, олардың орындары жәннат болатындығын, Аллаһ тағала оларды кешіретіндігін, Аллаһ тағала олардың дәрежесін көтеретіндігін құрметті жамағат бірнеше жерде Аллаһ тағала айтып кеткен екен. Демек, асыл дініміз исламда Аллаға, оның пайғамбарына иман келтіргеннен кейін мұсылман адамның өмірінде ең жақсы, ең дұрыс болған амалдардың бірі ол жақсылық қылу. Сол себепті де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға қасиетті Құран-ы Кәрімде біз сені жер бетіне тек қана көркем мінезді толықтыру үшін ғана жібердік деп айтқан екен құрметті жамағат. Енді біздің тарихтан көз тастап қарайтын болсақ, асыл сахабамыз пайғамбарымыздың шыншыл досы Абу Бәкір радиаллаху анху жақсылықтың нағыз үлгісі ретінде қалған екен. Омар радиаллаху анху айтады екен, осы Абу Бәкірмен қаншама жерде жақсылықтан жарысам деп оны басып осы алмадым деген екен. Бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әскерге азық болу үшін, әскерге жылу болу үшін отын жинауды және басқа да садақаларды жинауды тапсырады. Сонда Омар радиаллаху анху дәл осы жолы мен Абу Бәкірді басып озбасам деп ниет қылып, өзі жинаған дүние мүлкінің тең жартысын алып кеп пайғамбарымыздың алдына кеп мұсылмандардың қатарына өткізеді екен. Сонда осы жақсылығымен Құдай қаласа Абу Бәкірден енді озам деп ниет етіп тұрған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Омардан сұрайды. Я Омар, өзіңе не қалдырдың деген кезде, өзіме және бала шағама дәл осының тең жартысын қалдырдым деп жауап берген екен. Бірнеше уақыттан кейін Абу Бәкір радиаллаһу анху келіп толық дүние мүлкін әкеп пайғамбарымыздың құзырында өткізген екен. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, я Абу Бәкір, өзіңе және отбасыңа не қалдырдым деген кезде, өзіме және отбасыма Алланың және оның расулының сүйіспеншілігін қалдырдым деп жауап берген екен. Міне осы жағдайдан кейін Омар радиаллаһу анху, мінекей мен бұдан кейін Абу Бәкірді жақсылықтан озып кете алмаспын деген екен. Тағы бірде Омар Абу Бәкірді қалай жақсылық жасайды екен, осыны бір аңдып көрейінші деп үйінің жанын жағалап тұрса, кешқұрым қараңғы батқан уақытта Абу Бәкір радиаллаһу анху үйінен шығып қаланың сыртына шығып бір лашық үйге кіріп кетеді. Сөйтіп бірнеше уақыт жоқ болып кетеді. Біраз уақыттан кейін шығып қайтадан түнделетіп үйіне қайтады. Абу Бәкір радиаллаһу анху шығып кеткеннен кейін Омар сол үйге кіріп, рұқсат сұрап кіріп қараса, кейуана қартайған бір әже отырады және екі немересі болады кішкентай. Сөйтіп жаңағы кемпірден сұрайды, жаңағы кірген кім, танисыз ба деп сұраса, кім екенін білмедім, бірақ күнделікті келіп менің үйімді тазалап, киімдерімізді жуып, тамағымызды пісіріп дайындап беріп кетеді деген екен. Мінекей бұл да тірі жанға жасайтын жақсылықтың нағыз үлгісі іспеттес құрметті жамағат. Мінекей бұл оқиғалардың әрбірі сіз бенен бізге үлкен үлгі, өнеге, насихат екен. Сіз бенен бізде қолымыздан келгенше айналамызға жақсылықтарымызды шашып, нұрымызды төгіп жүретін болсақ, мінекей нағыз ислам осы болады екен. Ислам деген білімнің көп болуы емес, ислам деген мінездің көркем болуы. Сол үшін де біздің ата-бабаларымыз ортаңа біліммен емес, ортаға мінезіңмен сыясын дейді. Біз осы қоғамымызға жақсылық қылатын болсақ, осы қоғамымызға
тым құрған кезде, жақсылық қыла алмаған кезде жамандығымызды шашпай жүретін болсақ, иншалла бұл қоғамымыз Алла қаласа исламның нұрымен нұрланған қоғам болады екен құрметті жамағат. Сол үшін де Сұлтан Махмұт Торайғыров атамыз қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн болам, қараңғылықтың көгіне күн болмағанда кім болам деп қоғамға жақсылық жасаудың негізгі маңызды құндылықтарын қатарынан екендігін сізбенен бізге баяндап кеткен екен. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.